Ұлттық банк ауласы жарыс алаңына айналғандай. Жаяу жүргіншілер жолына мәре сызықтары қойылып, жарысқа қатысушылар қатты дайындықта. Сценарий бойынша 63 деген санмен белгіленген мәре сызығына кім жетсе, сол зейнетке шығады. Алайда бәсеке кезінде бас банкер 55 жастық сызықты кесіп өтіп, қап-қап қаржына құшақтап алаңнан шығып кетсе, қалғандары 60-қа жетпей екпеттерінен құлады. Араларында еңбектеген жалғыз ұстаз ғана қаржысына қол жеткізді. Осылайша алматылықтар зейнет жасының 63-ке дейін ұлғайтуға деген өз қарсылықтары 10 минуттық трагедиямен білдірді. Марченконы бейнет алаңынан біз шығармадық. Ол өзі айтқан еді, 55 жасында 28 миллион теңге ақшамды алып, демалысқа кетем деп. Ал қалған азаматтардың онда үлкен қаржысы болмаған соң жарыстың соңына дейін қатысады. Осы көріністен соң заңға өзгеріс енгізуге ұсыныс жасап жүрген бас банкердің іс-әрекетін халық өзі сараптай жатыр. Қойылымда бас қаржыгермен қатар ұстаз, құрылысшы, балерина, спортшысында әртүрлі мамандық иелерінің образы сомдалды. Дегенмен де спектакль барысында бар өмірін спортқа арнаған боксшының өзі мәреге жетпей құлап қалды. Осы көрініс арқылы биліктегілерге барлық адам 63 жасқа жетпейтіндігін көрсеткіміз келді, дейді олар. Почему спортсмен первый умер? Спортшылар ұзақ жасайды деген бос сөз. Бокс ауыр ойын, оның қиын жұмыстан еш айырмашылығы жоқ. Арақ ішіп, темек шекпесе де денсаулығы бұзылады. Ал боксшылардың 63 жасқа дейін жұмыс жасап жүретініне кім кепіл? Устроиться на работу после 50 лет женщинам вообще крайне. Қазір 50 жастан асқан әйелдерді еш жерде жұмысқа қабылдамайды. Сонда шенеуліктер жұмыссыздар санын көбейтпек пе? Мен есепші болып қызмет атқарам, барлық жерде жұмысқа қабілетті деп 25 пен 45 жас аралығы ғана саналады. Бұл заң отандастарымыз үшін өте ауыр. Шағын көріністі алматылық 10 шақты тұрғын ғана тамашалап үлгерді. Себебі келісімсіз ұйымдастырылған шараны Бостандық ауданының сақшылары келіп таратып жіберді. Алайда айтқанымыздан қайтпаймыз деген қайсар жастар алдағы уақытта да биліктегілерге арнап тағы да тосын сый жасамақ. Арай Ай, Бәсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.